26 шілде мен 11 тамыз аралығында Францияның Париж қаласында 33-ші жазғы Олимпиада ойындары өтеді. Оған әлемнің 206 елінен 10 мыңнан астам спортшы қатысады деп күтілуде. Олар 32 спорт түрінен бақтарын сынайды. Осы орайда қала тұрғындары Олимпиадамен қаншалықты таныс екенін білгіміз келіп отыр. Бұл Қазақстан тарих порталы, бізбен бірге болыңыздар. Қарамаймын мен өзім. Францияда. Парижде? Франция, по-моему, да? Франция. Ол жағында хабарым жоқ мен. Бокс жазғы олимпиадаға жатай ма? Бокс, білмеймін, сөзсін. Жан, көмектесші маған бергел. Жазғы олимпиадаға 5 спорт түрін айтып шығу керек. Иә. Метание диска. Ол қазақша қалай болады оны? Метание ядра. Үшеу бокспен бірге, тағы екеу қалды. Прыжки, наверное, высоту и на длину. Футбол кірмейді ғой олимпиадаға? Кіреме? А, болды онда. Так, енді бокс бар әрине. Легкая атлетика, гимнастика болу керек. Жазғы енді легкая атлетика, футбол, баскетбол. Тағы. Триатлон бар шығар, бар ма? Ішінде? Нет. Е, оның ішінде сол боксы да бар, күресі де бар, футбол да бар, волейбол, баскетбол, атай берсең көп қой. Қазақ олимпиада жоқ. Не знаю, к сожалению, не знаю. А, Геннадий Головкин. А, сам. Үшкен перетті білем мен басқа. Саттарханов. А, точно. Шымкенттің баласы, е. Бекзат Саттарханов. Жиров. Саттарханов. Білмеймін тоже. Мағынасы жоқ, білмеймін. Бес стихияның мағынасы шығар, білмеймін. Жоқ, білмеймін. Енді бес құрлық, соның белгісі. Бес континент. Спортшыларға біріншіден денсаулықтарын тілейміз. Дендері сау осын, мына Қазақстанның атағын шығара берсін дейміз.